Елордада Қазавтожолдың бұрынғы басқарма басшысы ұсталды. Қаржы мониторинг агенттігі Асқар Мұратұлы аса ірі көлемде бюджет қаражатын жымқырды деп күдіктеніп отыр. Астана қаласы бойынша экономикалық тергеп тексеру департамент мен бас көлік прокуратурасының жұмыс үйлестіруімен бір көзден алу жолмен бюджетті қаражатты аса ірі мөлшерде жымқыру күдігімен Қазавтожол ұлттық компаниясы акционерлік қоғамының экс-басқарма төрағасы Мұратұлы ұсталды. Сотпен күдіктіге қатысты 2 ай мерзімге күзетпен ұстау түріндегі бұлтартпау шарасы санкцияланды. Асқар Мұратұлы 2021 жылдың сәуірінен 2022 жылдың ақпанына дейін ғана Қазавтожол акционерлік қоғамының басқарма төрағасы болған. Осы 10 айдың ішінде бюджеттің миллиондарын қалтаға басқан деген күдік бар. Бірақ қаржы мониторинг агенттігі нақты қалай қанша ақша жымқырғанын ашып айтқан жоқ. Мұратұлы Қазавтожолға дейін 2 жыл Ақмола облыс әкімінің орынбасары болып жұмыс істеген екен, әр жылдары Қазавтожолдың облыстық филиалдарында басшылық лауазымдарды атқарыпты.